Жоғары оқу орнын аяқтаған немесе колледж дипломын алғандардың 40% жұмыс таппайды екен. Колледж түлектерінің жартысына жуығы мамандығы бойынша еңбек етпейді. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов айтты. Вице-премьер сондай-ақ өзін-өзі жұмыспен қамтығандардың 32% мектептен кейін білім жалғастырмағандар деп отыр. Ал қазір осы орта білімге байланысты да сын көп. Соның өзектісі соңғы қоңырауды 25 мамырдан 1 маусымға ауыстыру болып отыр. Оқу ағарту министрі бүгін бір аптада ештеңе оқытпайды деген ата-аналардың сынына байланысты өз ойын айтты. Вопрос поднимается, что сабақ бітті, балаларға не оқытатынды білмеймін деген мәселе көтерілген кезде қисынсыз қойылған сұрақ деуге болады. Немесе осылай айтқан мұғалім, әрине ондай мұғалім бар болса, демек ол ұстаз күнтізбелік тақырыптық жоспар дегеннің не екенін білмейді деген сөз. Өйткені күнтізбелік тақырыптық жоспар оқу жылының басында бекітіледі.